Түркістан қаласына Сидней Олимпиадасының жеңімпазы Барыс орденінің алғашқы иегері Бекзат Саттархановты еске алуға арналған бокстан жастар арасындағы 22-ші халықаралық турнирі жалауын желбіретті. Дүбірлі додада Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан елдерінен келген 220-ға жуық спортшы 19 салмақ дәрежесінде сынға түседі. Жарыстың ашылу салтанатында Түркістан қаласының әкімі Нұрбол Тұрашбеков, Түркістан облысының дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Қанат Жолдықараев, Бекзат Саттархановтың анасы Сырлыгүл Саттарханова құттықтау сөз сөйлеп спортшыларға сәттілік тіледі. Биыл Бекзаттың 22-ші турнирі, міне соның куәсі болып тұрмыз бәріміз. Мен енді бүгін жақсы ризашылық көңілменен қарап отырмын. Өйткені жылдарға қарағанда өзгеше керемет дайындық көңілдегідей болып жатыр деп айтамын. Енді негізі мынау турнирдің деңгейі дейміз ғой біз. Деңгей кішкентай жоғарылап көңіл көншітетіндей жағдайда тұр. Рахмет деп айтамын. Мен осыны ұйымдастыру алқасына рахмет деп айтамын. Дәстүрлі бокс додасына Сидней Олимпиадасының чемпионы Ермахан Ибраимов та арнайы келді. Ол жарысқа қатысушы спортшыларды жігерлендіріп, Бекзаттың салып кеткен сара жолын жалғайтын, әлем шыңын бағындыратын жұдырықты жігіттер көптеп шыға берсін деген ыстық лебізін білдірді. Негізі Қазақстанда өте айтып ол халықаралық турнирлер, осындай республикалық турнирлер өте көп, бірақ Бекзат Саттарханов, олимпиада чемпионы Бекзат Саттархановтың турнирі ол ерекше. Орны өте бөлек. Бұл турнирге жастар құрама командасы ерекше дайындықпен келеді. Осы жарыстарда біздер көптеген жастарымызды Азия чемпионаты, әлем чемпионаттарына іріктеу турнир ретінде де қолданып кетеміз. Неге десеңіз, бұл жерде өте мықты Өзбекстан боксшылары келеді, Қырғызстан, Тәжікстан, Ресейден және кезінде өздеріңіз білесіз Кубадан да келген. Жарыс жеңімпазы атанған спортшыларға белбеу, медаль және диплом табысталады. Турнир 4 сәуірге дейін жалғасады. Жалпы облыс көлемінде 39 спорт мекемесінде 6200-ден астам спортшы бокспен шұғылданса, 270 жаттықтырушы боксшыларды баптайды. Түркістаннан Күнтуарымбек, Асхат Мырзахметов, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.